Мәулен Әнербай, журналист. Күн қызы атты кітабы жарық көрген. Бірнеше әдеби байқаулардың жеңімпазы. Бір уыс бидай. Мен ол кезде ана сүті аузынан арылмаған ойын баласы едім. Бойды балбыратар балдырған шақтың қызығын өзгелерден артық көрмесем кем көрмедім. Қыз қызығына ауған көңілім даладан басқа ештеңені аңғармайды. Таңдатырған бойда ескі шанамды сүйретіп, қыр кезіп кетем. Кеш батырып қайтамын. Сондағысы, не істедім десеңізші? Белімнен асар омбы қарда садағымды қолға алып, шыбық сай көлігімді мініп, әжем аузынан тастамайтын қобыланды болып, ел қорып, Наурызбай батырсында ат ойлап жауға шабамын. Әбден тоңазып, тісім тісіме тимей үйге жасқана басып кірсем, әжімі көп әжем Рәзима айналайынына басып, маңдайымды ескеп сарсанға түседі. Ал менің сәбилік аңсарым, оң жақ бүйірдегі қызуы әже мейірімінен де ыстық көрінетін пеште тұғын. Таң сәріде қораздың шақыруымен бірге есікті алқына ашып кірген Әнербай атамның жуан дауысы бірге шығады. Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бірісі артық. Данияр, Күләйхан, тұрыңдар! Малдың астын тазалап, кем шөбін реттеу керек. Әй жүгірмек, сен менімен жүр, деп жаңа туған күшіктей қыңсылап, көзімді аша алмай жатқан мені көк биесіне мінгестіріп, өзіммен бірге ала кетеді. Жанында жүріп талай қызыққа кенелдім. Жемеген жылы жұмсағым, тіл үйірер тәттілерім де қалмады. Тауға барса да, бауға барса да кіндігім байланғандай, қасынан бір елі қалмаймын. Атам жоқта Күмісжан апамның арқасы ермегім айналады. Шаршадым дегеніне қарамай қырсықтығыма басып, түспей қоямын. Сары балапаным, әкесінің аузынан түсіп қалған. Деп жүріп, ауыл арасын тағы даралатады. Әдеттегідей, анау не, мынау не, неге олай, деп жалғаса беретін сауалдарымды саулатамын. Ұялшақ қыздай күн сәулесі тау бөктеріне тығыла бере, мен де әжемнің құшағына асығамын. Есімдалар ертегілерін бірінен соң бірін қайталап тыңдап, мұрнымды бір тартып аламын да, мысық сынды пысылдап тәтті ұйқыға кірсемін. Бұл менің балалық шағымның аспаны. Таңғалатыным, 80-нің сеңгіріне шыққан әжем 60-ты алқымдаған атамды көрмесе, қолымнан көз жасып, тыпыршыған мама биедей шарқ ұрады. Бір күн келмесе бала мінезіне беріліп, өкпесін қара қазан етеді. Шыдамы шегіне жеткенде, шақырып кел, деп мені жүгіртіп жібереді де, іштей сыбырлап, назым білдіріп жатады. Сол сияқты алыс жақын ағайындарының басын бір қосып, немере шөбірілерінің иісін искемесе тұра алмайды. Содан болар, үлкен шаңырақ атанған біздің үйдің үргесінен қонаға жарамайтындығы. Арқа жарға әңгім айтып, өңі біріп қалады. Соның буымен біразға дейін жүреді де, атын атап, түсін түстеп қайта түгендей бастайды. Бас қосылғанда, әдеттегідей менің миыма кіріп шықпайтын әңгімесін өрбітеді. Бізді ашаршылықта соғыста ажырата алмады. Ағайындар шетел асып, жан сауғалып жатқанда, жаманшал екеуміз мына сендердің қамдарың үшін жанымызды тәуекелге тіктік. Бір уыс бидай үшін хан сарайындай қол жетпес қырманды торуылдап, ертелі-кеш сонда боламыз. Соны суға бөктіріп, пісіріп барлығыңа да жеткізетін біз. Сөйтіп сендердің өзектеріңе бір уыс бидай талға жау болатын. Дәмі әлі күнге дейін аузымыздан кетпеді. Ол аздай сұрапыл соғыс басталып, тынымсыз тірлікке кірісіп кеттік. Табанымыз тілініп,
Аш жалаңға шүріп тағы да төзімге тізігін бердік. Қорғаушым, қолдаушым жаман шалды да, аты өшкір сұм майданның оты жалмады. Әкеде, шешеде болып, осы шаңырақтың отын өшірмедім, шырағын сөндірмедім. Деп терең ойға шомып, біраз үнсіздіктен соң үмітімен аманатын артып, ой шұңқырымен далаға ұқсаған әжімді жүзімен барлығын бір шолып шығады. Мен мәңгілік емеспін. Әнеміне дегенше, араларыңнан кетемін. Өлілгенше тілеулеріңді тілеп өтем. Аманатым, араларың дүзбеңдер. Ат ізін салып, аман саулықтарыңды білісіп тұрыңдар. Ағайындықтан алшақтамай, бауырмалдықтың бауын үзбеңдер. Дейді де, ойын қуған бізге кәмпит ұсынады. Қалың қазақтың басына қара бұлт үйіріліп, қажытқан сәтте осы бір уыс бидай тегіс бір әулеттің, тіпті бір елдің тағдырын сақтап қалуға себепші болды. Қадыры артып, ат басындай алтынға бергісіз қазынаға айналды. Түнде түске кіріп, өңінде қол жетпес армандай қылаң берді. Аштықта жеген құйқаның дәмі таңдайынан кетпейтіні секілді, бидай десе елең ете қаламын. Соның қадыр қасиеті, ауып келген киесім екен, әжемнің алақан толы бидайы көз алдыма елестейді. Балалық дәуренімнің бірінде, Әнербай атам төсек тартып, бойын ауру дендеді. Алып денесі кішірейіп, көзі кіртиіп кетті. Тіпті, өздігінен тұрып жүруге жарамай қалды. Ата, жүрші, тұршы, деп күні бойы құлақ етін жеймін. Менімен бірге көк биедегісінеп, есінің көрінбей кеткеніне іреніш білдірген сыңай танытады. Әжем Разиманың да өңі қуарып, бауыр еті баласының сырқаты жүрегіне бата берді. Аузынан алласын тастамай, ұлының тілеуін тіледі. Ал тағдыр өз дегенін істеді. Арамыздан атамды алып кетті. Пайғамбар жасына келгенде дәм түзі таусылды. Мен болсам, атам ертең келеді мен күн кештім. Әжем болса бұрынғыда ертегі айтуды қойды. Күні бойы ұршығын еріп, құрағын құрайды. Оңашада көз жасын сығып алып іштей тынады. Ұлының өмірден өзінен бұрын өткендігі қабырғасын қайыстырады білем. Қайғыдан қан жұтып, тұла бойын мұң торлады. Жеті шелпек пісіріп, Құран бағыштаудан әсте жалыққан емес. Бір айналдырса шыр айналдырады демекші, араға аз уақыт салып әжемде о дүниеге аттанды. Қос бірдей қазы әулетімізді қажытты. Шырылдап жылаған қарындасымның көңілін, анам әжемнің кимешегін киіп, қолына таяғын ұстап қана табалады. Мен сол баяғы бәз қалпынша әжем мен атам ертең келеді деп жүре бердім. Ол кезде қыс мезгілі еді. Үйіміздің іші жылап сықтаған жандарға, ал сырты маған қызық болған әр түрлі темір тұлпарға толып кетті. Көлік қызығына тойғасын қолымдағы шанамды алып, үйген тас желінің қора бойымен бірде үрлеп тастаған қарымен төмен қарай ызғытамын келіп. Сол қыстан кейін атамның артынан шұбырып жүретін иттер ғайып болды. Көшеден адам өткізбей ысқырып, айтақтайтын ойынымның ойраны шықты. Ал әжемнің отырып алып ертегі айтатын төсегі бос қалды. Шырпыр болып үздіксіз айналатын ұршықта қайтып жіп ермеді. Үлкендер жағы текемет тебуді доғарды. Өзгермегені менің ақ қарға, ойынға деген құмарлығым. Етегіне салып баққан шөбересі ержетті міне. Өкініштісі, пештің қызуынан әже алақанының әлде қайда ыстық екендігін енді ғана түсінгендігім.